әлеуметтік желі бұл тек Қазақстанға тән дүние емес. Енді бұл басқа мемлекеттерге тән болғаннан кейін құқық қорғау қызметкерлері тарапынан дер кезінде бұғаттау жұмыстары жасап жатыр. Қанша бұғаттау жұмыстары жасалғанымен жаңа уағызшылар жаңа айла тәсілдермен әлеуметтік желілерде өздерінің уағыздарында жиі кездесіп жатқан жағдай да бар. Талдау барысында Өзбекстан Республикасының азаматы Шайх Самырханди атты уағызшыда жиі кездеседі. Ол да әлеуметтік желіде TikTok болсын, YouTube болсын, Telegram болсын, Ықылас ТВ деген сияқты басқа да әртүрлі сайттарды ашу арқылы ол неосалафиттік көзқарастағы уағыздарын, дәрістерін, сұрақ-жауаптарын жиі жүргізеді. Біраз діни көзқарас радикалданып, қылмыстық жауапкершілікке тартылған азаматтардың басым көпшілігі осы Шайх Самырхандидің уағызының ықпалына түсіп, радикалданып, мына зайырлы мемлекет бұл тағут мемлекеті, күфір мемлекеті, Дарул Ислам дейді, ислам мемлекетіне қоныс аудару керек, мынау жергілікті имамдар хақ дейді, ақиқатты айтпайды, олар тек адастыруда, олардың уағыздарын тыңдауға болмайды, олардың уағыздары адастыруға апарады, адастырудың соңы тозаққа апарады деген сияқты жағымсыз көзқарас қалыптастыру арқылы әртүрлі жағдайлары кездеседі. Шайх Самырханди өзбек тілді уағызшы, бұл неосалафитті уағызшылардың көсемдерінің бірі, бұны тыңдау әкімшілік қылмыстық жауапкершілік қаралған.